Тиімді баға, жоғары сапа. Қалада Беларусь жәрмеңкесі әлі жалғасып жатыр. Мұнда сіз өз қалауыңыздағы аяқ киімді оңай таба аласыз. Жәрмеңкеде қыс, күз, жаз маусымына арналған тауардың түр-түрі бар. Сондай-ақ әйелдер мен ерлерге арналған күртелер де сатылымда. Аяқ киім тауарларының кең таңдауы сізді күтеді. Беларусь жәрмеңкесінде төмен бағада ыңғайлы аяқ киімнің 700-дей түрі бар. Қалауыңызды дөп басатынан таңдап алып үлгеріңіз. Наша обувь для проблемных, но для тех. Біздің аяқ киімдеріміз табиғи теріден тігілген, қой терісіне, табанның ерекшелігі бар жандарға арналған аяқ киімдеріміз де бар. Сүйегі шығыңқы аяққа да ыңғайлысын тауып береміз. Қыстық етіктер және жаз, көктем маусымдарына арналған аяқ киімдер де жеткілікті. Түстері, дизайны, өлшемдері әртүрлі. Әйелдер аяқ киімдерінің өлшемі негізінен 36-41 аралығында, 43-ші өлшемдегі аяқ киімдер де табылады. Ал ерлер аяқ киімі 40-49 өлшемдер аралығында. Сапалы аяқ киім іздесеңіз, бізге келіңіз. Қыстық аяқ киімдердің бағасы 24 000 теңгеден басталады, ал көктем мен күз мезгілдерінің аяқ киімін 19 000 теңгеден сатып алуға болады. Жазғы аяқ киімдерді арзан бағамен алам десеңіз, жеңілдік жүріп жатыр. Барлығы 10 500 теңгеден сатылуда. Сондай-ақ жәрмеңкеге күртелер де қойылған, бағасы 20 000 теңгеден жоғары. Жеңілдіктер де қарастырылған. Также у нас проходит ярмарка владимирских курток. Күртелердің түр-түрі бар. Бұлар Владимирскіден әкелінген күртелер. Әр маусымға арналған, сапасы жоғары, бағасы тиімді. Өте жылы, түйе жүнімен толықтырылған. Жауын күндері су өтпейді. Әйелдер күртесінің өлшемі 44-тен 70-ке дейін бар. Ал ерлер күртесі 46-дан басталады. Келушілер өзіне керегін тауып жатыр. У них обувь очень хорошая, удобная. Теледидардан Беларусь аяқ киімдерінің жарнамасын көріп едім. Тауарлары ұнап тұр. Аяғымның сүйегі шығыңқы болғандықтан кез келген жерден сатып ала алмаймын. Өзіме қонымдысын, ыңғайлысын іздеймін. Бағалары да қолжетімді екен. Жәрмеңке 5-ші наурызға дейін жалғасады. Мекенжайы Уәлиханов көшесі 35 Локомотив кинотеатрының жанындағы ғимаратта өтіп жатыр. Сағат 10-нан кешкі 7-ге дейін үзіліссіз жұмыс істейді. Жансая Әбдікәрім, Бақытжан Едігеев, Ақтөбе телеарнасы.